Израильдегі Қазақстан елшілігі ертеңгі президент сайлауына қызу дайындалып жатыр. Бұл елдегі жерлестеріміз өз таңдауын елдің мәдени орталығы Тель-Авивте жасай алады. Бұдан бөлек Иерусалимге қажылық сапармен аттанған қазақстандықтарға да дауыс беру бюллетендері жеткізіледі. Қазақстан Республикасының Израиль мемлекетіндегі елшілігінің барлық ақпараты бойынша, алдымыздағы келіп жатқан президенттік сайлауда Израильде тұрып жатқан 100-ден астам азаматтарымыз дауыс беруге жоспарлап жатыр. Өз кезегінде елшілік тиісті ақпаратты елшіліктің ресми сайтында, әлеуметтік желілерде және жергілікті бұқаралық ақпарат құралдарында жария етті.